Елімізде 9 миллион жұмысқа жарамды адам бар. Мемлекет оларды толық қызметпен қамту үшін жыл басында арнайы бағдарламаны іске қосты. Бүгінге дейін 375 мың адам оның игілігін көріп үлгерді. Бірақ екі қолға бір күрек таппай жүргендер әлі де жетерлік. Сонымен жұмысқа жедел тұру үшін қайтпек керек. Әріптесім Аслан Қажайынов әңгімелесін. Қазір бәрі жақсы жалақы алып, жақсы қызметте жүруді армандайды. Бірақ оған үміткердің көптігі айтпаса да белгілі. Сондықтан іздегенім бұл емес, жалақысы аз деп кеудені кермей, өз ісіңді бастауды ұсынады мемлекет. Яғни өзің баста және одан әрі өзің өрге дөңгеледі. Ал үкімет тарапынан 18 миллион теңгеге дейін несие мен бағыт-бағдар беріледі. Дәл осы мүмкіндікті пайдаланғандардың бірі Мақигүл Ташметова. Кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша мемлекеттік көмегімен 6%-пен машина алдық. Жұмысты қолдау көмегімен вот жұмысты бастап жатырмыз. Болашақта біздің алдыңға қойған жоспарымыз жас балалар үшін киілетін киім. Мен өзім 4 баланың анасы болғандықтан мен өте жақсы білемін, балаға қандай киім ыңғайлы, қандай киім тозымды болуын. И соған сәйкес мен сондай киім шығаруға вот тырысып жатырмын. Кейіпкеріміз сияқты бүгінге дейін 6000-нан астам жерлесіміз мемлекеттік қолдауды алып үлгерді. Бұл тек кіріспесі ғана, бағдарлама 5 жылға есептелген. Ал мамандық бойынша қызмет еткісі келетіндер арнайы курстан өте алады. Яғни заман талабына сай мамандықтар іріктеліп, оған қысқа уақытта оқыту қолға алынды. 15 күн теория, 15 күн тәжірибе нәтижесінде жұмыс беруші қажетті мамандық иесін құшақ жая қарсы алады. Мамандық контролер-кассир вообще біздің Қазақстанда ондай оқушы қай жерде оқытылмайды. Бірақ біз осы жұмыспен қамту орталығынан осы іскер деген бизнес орталығына келдік. Осы жерде жігіттер сол мамандыққа байланысты көп нәрселер біліп атырк. Сондықтан бұл пайдалы, керек нәрсе деп ойлаймын. Бұған қоса мемлекеттік бағдарлама еңбек ресурстарының ұтқырлығы арқылы еңбек нарығын дамытуды ұсынады. Яғни жұмыс күшіне сұраныс бар аймаққа көшуге көмектеседі. Бүгінге дейін аталған 3 мүмкіндікті 300 мыңнан астам адамның пайдаланғанын айттық сөз басында. Бұл тек жұмыссыз ретінде ресми тіркелгендерге ғана берілетінін ұмытпау керек. Біздің бағдарламаға қатысу үшін әрине жұмыспен қамту орталығына келу керек, немесе еңбек кезет порталына тіркелу керек. Жалпы Астана қаласы бойынша ресми деректер бойынша 22 мың адам жұмыссыз ретінде бар. Ол статистика мәліметі бойынша. Көпшілік дәл осы ресми тіркелуге асықпайды. Сәйкесінше елімізде жұмыссыз жүргендердің санын тап басып айту қиын. Сондықтан мамандар мемлекеттің көмегіне мұқтаждарға әр нәрсені сылтауратпай ең алдымен жұмыспен қамту орталықтарына келу керектігін ескертеді. Аслан Қаженов, Жандос Битабаров, хабар 24, Астана.